Мына кастрюльмен қолдандыңыз, е? Мен қолданғанмыз. Соны мысалы бұл енді негізінен қандай дегенде бұның несі ролы не дегенде біздің мейлі осының ішіне ішкен суымыз болсын, барлығын тазарту ролы бар. Әдетте өзіміз үйде ішіп жүрген сударымыз таза емес қой. Соны да құйып қойып, мынаған біраз уақыттан кейін ішсеңіз таза суға айланады. Одан кейін әдеттегі үйде алған жемістеріміз тоңлатқыға сыймай қалатын жағдайлар болады. Сол кезде мынаның ішіне салып қоятын болсаңыз, ана далада тұрғанменен мынаның ішіне салып қойғанда ешқандай алғы бұзылмайды. Сол беті алғы әдемі түрін сақтап тұрады. Енді сыртқа қойып қойсаңыз, әзір күн ысыды, қайта дегенде солады, су құрамы жоғалады, ал мынада ондай болмайды. Одан кейін мысалы өзіміз енді мысалы мен енді бұған басқа тамақ істеп көрмедік, біз енді Қытайда қогоны жақсы көреміз. Соған мысалы балықтың еті, тауықтың еті болсын, сиыр еті болсын, қойдың сүйегінің еті. Соларды салып, қайнатып одан кейін ішіне не жақсы көрген көктатыңды салып жейсіз. Ешқандай бір тұздамайсыз, дәмі деген тіл үйреді. Өте әдемі. Тілі үйреді. Әдемі болады. Одан кейін оны ана көктаттардың қандай дегенде құрамындағы витаминдарды өлтірмейді мынау. Өздеріңізде көресіздер, байқасаңыздар ана көктат сол реңін сақтап тұрады. Ал әдетте қазанға піссақ ол рең жоқ болып кетеді, ұқсамай қалады.